Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Бек. Бүгін біздер Clash Royale ойынына обзор жасайтын боламыз. Бүгін біздер жаңағы магический сундук. Магический сундук. Міне, магический сундук 690 золото, 69 карта, 13 редке, 2 эпик. Енді біз соны жайлап ашамыз. Біздің КВ-ға келіңіздер, Империя Z 16 адам, соны толтырып тастайық. Ал біз бісміллә деп магический сундугімізді ашатын боламыз. Ал бісміллә. 690 золото, нормально. Бір редкий, Валька, рыцарь, 14. Огненный шара екеу берді. Және Тесла 11 қабан. Және Лего, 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 Лего. Лего, легендарка. Кладбище, кладбище. Ойлап қараңыздар, доступный кладбище. Охуеть. Офигеть. Магический сундук. Новый легендарка, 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 легендарка. Кладбище, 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 кладбище. Ну, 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 бізге қайсысы керек емес? Мынау бізге керек емес. Кладбище. Бір бой тағы жасап көрейік. Кладбище, ой. Охренеть, кладбище. Кладбище. Мен бұндай болады деп ойлаған жоқпын. Кладбище. Енді өздеріңіз ойлап қарай беріңіздер, кладбищенің қалай жұмыс істейтінін. Мықты екені бірден байқалады. Кладбищенің. Иә, кладбище қазір. Кладбищені әрине енді қарап тұрмын. Ай, жай. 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 Жай, қазір жарылады, жай. Ой, бұл жарылып қалды, жарылып қалды. Бұдан, ана. Что-то не істейміз? Кладбище. Жоқ, керек емес олар. Эксперимент, эксперимент. А, эксперимент. Кладбище. Міне, кладбище. Охренеть қой, кладбище. Ойлап қараңыздар, кладбище. Енді бізге мына бой жең керек. Алдағы уақыттарда. Бірақ та кладбище бір жаман тез бітіп қалады әлде? Жоқ, ішінен не көп не кетеді, көп не келеді, бірақ тез бітіп қалады. Тез өледі. Иә, тез. Енді қап, мына жақта шар кетті ғой. Бір жаман осындай. Қайтеміз, қайтеміз. Так, біз де шар жіберейік онда. Ары бетке. Жоқ, мына бетке, мына бетке өткен. Я бұл жақта шар алды. О, мына ведьма өліп қалды ғой, бәсе. Айттым ғой, дедім. Так, не істеймін? Қорған шығару керек. Қарайтын болсаң кеше. Ойбай! Бір звезда алып кетті, болды. Болды, кладбище десіз. Кладбище! Менде алғашқы ана рет өліп кетуі лего. мүмкін. Кладбище. Екінші кладбище, ана екінші ретіне түсті. Кете алмай тұр ғой, мынаны көрдің ба? Ей, екінші кладбищені түсірсің бе? Жоқ, жоқ, болмайды. Ой, блин. Айтса, ана бетіне істейік. О, молния. А, принц өлмей қалды екен мынау. Мынау шығып кетті ғой деймін чё-то да. Кладбище, да охуеть. Офигеть. Ойлап қалғансың, кладбище. Бәрінде стрела бар екен да. Ұтылсақ та енді кладбище бар ғой бізде, не дегенмен. Ары кетсеші. Кладбище, ойлап қараңыздар, кладбище. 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 А, одан да басқа не легендарка күткен ем. Пламенный дракон күткен ем негізінде. Бірақ кладбище. Менде ең алғаш рет лего, ойлаңыздар, ең алғаш рет лего. Көрейік бұның скорсы қане. Скорсы быстро дейді. Скелеттердікі. Жоқ, тағы бір өткізіп жіберейік, бір қандай сундук түсетінін көрейік. Так, бүйтеміз біз. Типа, мына мынаны лақтырып. Негізгі атака гигантский скелет болды. Иә, негізгі атака не деген? О, міне, әдемі кетті ғой. Ой, бля, осы жолы қате болды ау деймін. Ура, ана жақта әдемі болды. Нана, жестко кетті ғой осы жолы. Так, кладбище жіберейін ба? Жіберейін. Әлі жібере аласың ба? Мынаның артынан жіберемін. Принцті көрейін. Армия зомби кетеді. Скелет. Иә, армия скелет. Жоқ, зомби дейді. Сен ғой армия зомби дейді. Зомби дейсің ғой. Так, енді біз дейтін мұнара кеттік. Алдық. Кладбище десеш, кладбище. Кладбище. Пламенный дракон, пламенный дракон. Лигаға қарсы лига. Керемет. Және де біздің кладбищелеріміз шығып-шығып айырып тастады. Отличные кредиты, спасибо. Ева, жестко шығады. Северная сундук. Ура! Ура! Северная сундуки. Серебряный. Серебряные сундуки. Осымен бүгінгі видео аяқталды. Әрине, магический сундуктан легендарка шықты. Міне, кладбище, алғашқы лига. Құттықтаймыз, о, лайктарыңызды аямаймыз. Ебайтна. Осымен видео осы, достар. Мысалы, каналға тіркеліп, әрине, осы үшін, легендарка үшін лайк басыңыздар.